Байғанин, Қобда, Қарғалы, Әйтеке би аудандарының балалары жазғы демалысын қаладағы әсем лагерінде өткізіп жатыр. Тасқыннан зардап шеккен және көп балалы отбасылардан шыққан оқушылар қамтылған. Балалармен арнамыздың түсірілім тобы жүздесіп келді. Лагердің екі демалыс маусымы артта қалды. Қазір үшінші кезең. Бұл кезеңде 240 бала демалып жатыр. Оның 191-і ауылдан келген өрендер. Олар мұнда жаңа достар тауып, түрлі ойындар ойнап, уақыттарын тиімді өткізеді. Мен Ақтөбе облысы Байғанин ауданынан келіп тұрым. Біздің келгенімізге екі күн болған, менде неше түрлі қызықтар бар. Тағамдары да, барлығы дәмді. Кешке жақын дискотекасы болады. Ол дискотекада керемет. Ақтөбе облысы Қобда ауданы Сарбақ ауылынан келіп отырмын. Мені осы жаққа Сарбақ мектебі жіберді, орта мектебі. Бүгін келіп отқаны үшінші күн болды. Нияқтағы апай мен ағайлар жақсы қарсы алды бізді. Өте керемет жылы қарсы алды. Өте күшті ойындар ойнап жатырық. Волейбол дейтіндер. Тамақтары өте дәмді. Иә, балалар аспаздарға разы. Асхананың жұмысын біз де көрдік. Мұнда 5 жұмысшы бар. 4 аспаз, 1 кондитер. Балалар күніне 5 мезгіл тамақтанады. Әр күннің мәзірі әртүрлі. Бүгінгі мәзірді айтып кетейін. Ертеңгі завтракке ботқа береміз, сосын піскен жұмыртқа, нан мен май, шайымыз бар. Обедке гороховый суп, макароны тушеные с курами, компот, нанымыз, сосын полдынегіміз бар. Ол сағат үште, оған сырники жасаймыз, сосын қасына алмасы бар, натуральный соғы бар. Сосын ужин, кешкас, кешкасқа палау, сыр етімен, шайымыз бар, сүтімен, нанымыз бар. Сосын поздний ужин деп аталады, соңғы 5-ші тамақ, оған ватрушкиіміз бар, сосын какаомыз бар. Сұраймыз, қалай балдар тамақ деп жақсы апай, тойымды, сыңымды жақсы деп балдар айтып жатыр. Балалар арасында волейбол, футбол жарыстары өтіп тұрады. Мысалы, Юлиана Йонина волейбол ойнағанды жақсы көреді. 15 жастағы Қарғалы ауданының тумасы бүгін лагердегі екінші күнін өткізіп жатыр. Развлечения разные, шоу таланты. Мұнда көңіл көтеретін түрлі бағдарламалар бар. Би кеші болады. Кешке ашық аспан астында тәрбиешілерімізбен отырып, түрлі тақырыпта әңгімелесеміз, ойнаймыз, жарыстарға да қатысамыз. Кеше ән жарысы болды. Біз топ болып таспа әнін шырқадық. Ән жарысы, спорт жарысы, балалар арасында түрлі сайыстар өтіп тұрады. Мысалы, мына бір топ ертеңгі би сайысында топ жаруға ниетті. Олардың қатарында түрлі аспапта ойнап, көрерменді таң қалдыратын балалар да көп. Қысқасы, лагердегі әр күн сайыспен, ойынмен және өзге де пайдалы істермен өтіп жатыр. Балалардың ой өрісін дамытуға да көңіл бөлінеді. Онда үйірмелердің бірі шахмат. Әр кезең сайын шахматтан жарыс өтіп, маусымның абсолютті чемпионы анықталады. Кейбір балалар шахмат ойнауды осында үйренеді. Кейбір балалар тек шашкіні біледі, шахматты білмейді екен. Сол балдармен ойнап жатқан кезде олар қызық жылатып, мынау қалай жүреді, мынау қалай жүреді деп. Мен ойлаймын, әрине, ол балдардың тағы да бір кішкене, біздер оларға деген бір кішкене бір ойна, ой туғызып, кішкене олардың ары қарай дамытып жатқан сияқтымын шахмат ойын. Себіздерде ол кеш дамыған ойын шахмат деген. Сондықтан мен ойлаған, мен де қуаныштым балдардың осылай шахматқа ары қарай алып кеткендеріне, балдардың өздерінің деңгейлерін көрсетіп, себіздерде математик балдар көп екен іште, бірақ шахматты білмейді. Әрине, бұл шахмат тікелей математикамен байланысты. Сондықтан мен өте қуаныштым бүгін балдардың осындай ойнап, осы лагерьде осындай абсолютті чемпион, балдарды ынталандыру бір жағынан қызық. Балдар өздері көріп отырсаңыздар, балдар өздері тамашалар, бір-біріне деген ынтымақтастық бұл жерде бірлестік деген пайда болады. Балаларда қимыл қозғалыс көп, бұл олардың денсаулығына пайдалы. Ал егер ойын барысында оқушылар бір жерін жарақаттап алса, медбике бірден көмекке келеді. Ақ халаттылар түнгі уақытта да осында. Лагерьде 8 топ, 8 тәрбиеші бар. Олар да түнде осында қонады. Яғни балалар 24 сағат бақылауда. Сырттағы сейілден шаршаған оқушыларға ғимарат ішінде де қызық аз емес. Кино залы және кітапхана бар. Мен Әйтеке би ауданы Темірбек Жүргенов ауылынан әсем лагерге келдім. Әр ауылдан, әр қаладан келген адам, балалар өте жақын және досшыл. Ақ көңіл, мейірімді өздеріне жауапкершілігі бар деп атауға да болады. Мен осы
осы жазғы демалысымның жартысын осы әсем лагерде өткізуіме дайынмын. Маған бұяқтағы ұнағаны кешке тамандарда дискотека болды. Айтып өтетін жайт, балаларға телефон күніне тек 2 сағатқа беріледі. Бұл ата-аналармен сөйлесетін уақыт. Оқушылар үнемі лагер аумағында емес, планетарий мен музейге барып, шаһар ішінде аралап тұрады. Тасымал кезінде қауіпсіздікке зор мән беріледі. Қаланың ішіне де жаңағы сапарға шығамыз, сол кезде үнемі біздерді балаларымызды қарсы алу кезінде, шығарып салу кезінде, жаңағы көркем жерлерді көрсету кезінде үнемі ГАИ қызметкерлері балаларымызды өздерімен бірге сопровождать етуде. Соларға үлкен алғысымыз шексіз. Әртүрлі балалар келген бұл жерде. Дарынды балалар да бар, талантты балалар да бар, сонымен қатар жаңағы аз қамтылған отбасынан келген балалар да бар, жаңағы недегі қамқорлықтағы балалар да бар, Қазақстан халқы қорынан фонды бойынша келіп отырған балалар. Үлкен алғыс білдіреміз осындай енді балаларымызды демалуға мүмкіндік бергендері үшін, ата-аналарына үлкен алғыс білдіреміз. Таңғы 8-ден түнгі 11-ге дейінгі балалардың күндік жоспары әзір. Тәрбиешілер лагерде өткізген 10 күнді естен кетпестей ету үшін барын салады. Жатын орындар жайлы, 7-14 жас аралығындағы балаға қажеттінің бәрі бар. 5-ші маусымда басталған демалыс 25-ші тамызға дейін жалғаспақ. Қазір лагердің 3-ші кезеңі жүріп жатыр, ал жалпы 7 кезең қамтылмақ. Нұрбол Жауынбаев, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.